Надень свой парашют, давай полетай. Мы полетаем, мы полетаем. Надень свой парашют, давай полетай. Мы полетаем. Надень свой парашют, давай полетаем. Мы полетаем, мы полетаем. Надень свой парашют, давай полетаем. Мы полетаем, мы полетаем. Внимание клуба только на тебя. Танцуешь очень страстно, все хотят тебя. Еще по одной, и полетим со мной. Не проканать твою я домой. Надень свой парашют, давай полетаем. Мы полетаем, мы полетаем. Надень свой парашют, давай полетаем. Мы полетаем, мы полетаем. О май гад, девушка совсем bad. Рядом толған жеги, оларды олғыз bad. Как будто мен оған внимание жоқ, как будто оған не надо любовь. Но мы обои знаем по-любому түн жаман болады стопы. Как удобно саған, как ты хочешь, мадам. Скажи мне только да-да. Как удобно саған, как ты хочешь, мадам. Скажи мне только да-да. Надень свой парашют, давай полетаем. Мы полетаем, мы полетаем. Надень свой парашют, давай полетаем. Мы полетаем, мы полетаем. Надень свой парашют, давай полетаем. Мы полетаем. Ұмытпаймыз сіздер менің анымнамды. Бірінші рет көріп тұрсаңыздар, подписаться деген кнопканы басып, басқа да видеоларды көре беріңіздер. Сіздерге кеңес, менің арнама тіркелсеңіздер, 15 подписчик болса, қазірде 15 подписчик болса, сіздер не айтсаңыздар, соны орындайтын боламын. Сіз көргілеріңіз келсе, өте сіз 15 подписчик жеткіземіз, және де лайкты да көбейтеміз. Комментарий жаза қойыңыздар. Tanıştılar. Kerem'le polisler var. Zaman zero olmasa, yedoklar çocuklar Я крокодил, крокожу и буду крокодить. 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 Я крокодил, крокожу, крокожу.
крокодил на рейве. Тот крокодил, что вошел в твое доверие. Крокодайл. Сохрани себе файл. Он несет себе стайл. Включишь на тусе, все вокруг скажут вау. Крокодайл. Сохрани себе файл. Он несет себе стайл. Включишь на тусе, все вокруг скажут вау. Я крокодил, крокодил. Я крокодил, крокодил. Я крокодил, мой дилер дил. Я крокодил, мой дилер дил. Пау. Если звонит мой дилер, значит мы крокодилем. Крокодил на охоте, засадов где-то в болоте. Если звонит мой дилер, крокодил на охоте. Я крокодил, крокожу и буду крокодить. Я крокодил, крокожу и буду крокодить. Я крокодил, крокожу и буду крокодить. Крокодить, туда-сюда ходить. Я крокодил, крокожу и буду крокодить. Я крокодил, крокожу и буду крокодить. Я крокодил, крокожу и буду крокодить. Туда-сюда ходить. Вратарь Ефимов. Хорош. Енді يا ليلي ويا ليلى واسبس نسكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة حبتي ودير الفوق يحبوا يقصوا لي جناحي قولي ذكراني مخنوق منك طالب اسماحي. هما كلها موحلة دق كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة قحلة دق بس تشوف الدنيا أحلى والحومة مفحلة دق تستنى في عسل النحلة صبورة كحلة هزنا الطيار والمنافع قبل رحلة ضايع بين الحيوت وما لقيتش بلاصة حومة بين بلاد الهوت يما خلوني بالشيخة مصموت وحكموا ناس الراقة والكراسي بالهبوط نحب نشد الروت ونقلب المناظر نقلب وجهي من هنا يما ما نحب نعيش الأحياء بالموت نوفا كيما ولد الجارة بالشي خاطب له. يا ليلي ويا ليلى واسبس نسقيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة حبتي ودير الفوق يحبوا يقصوا لي جناحي قولي ذكراني مخنوق منك طالب اسماحي. ريوس الرجالة مايلة رزنت بالتخمام وبالشيخالة مخاخة مبايلة ولاد الحومة اشواتنا مقايلة شرف العينين بالخير ماهيش مستفايلة حبوا يسوقونا كيف الزايلة ومربط في زريبة وخطوة السكينة مكايلة يحبوك بري ما عندك شي عايلة نعيشوا في سيستام حكمه ولاد المتحايلة يحبوك غايب على الوجود ساكت على حقك وراضي باللي حبوه موجود يما تجري وماكش خالط على القوت شخلى ولاد الحومة قطع من الحدود زيدوا في قفصك مربوط
وذبع مسيب وزيدك لك عشاك يما حبوك قاعد في زنقة مرفوض والمستقبل تشوف فيه متعدي بحذاك يا ليلي ويا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة حب ندير وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي وليدك راني مخنوق منك طالب اسماحي يا ليلي يا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة حب ندير وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي وليدك راني مخنوق ومنك طالب اسماحي حمودة دارنا تزمايت مباراة أربعة يا ليلي خرش أنا خامس زبطرات ملقى زمان تقول لك أنت خامسة عندك بيانن دقيقة передача с Женихин сіздерге бір матч көрсетейін ойымда сенің бейнеңді қалай айтайын бір нәрсені қабылдап сенің баяу қозғалғаның ұнайды тура қарағаның ұнайды дәл солай сенің өте баяу қозғалғаның ұнайды тура қарағаның ұнайды дәл солай шақырғым келеді сені баяу биге тыңдамай шекем менің дүнием баламен ала кет шақырғым келеді сені баяу биге тыңдамай шекем менің дүнием ойлап келіп бэйби әңгімем бар бэйби алысқа уақытша аттанамын сезінбей жалғыз қалғандай сен арманда мен де армандаймын шешімін тауып алғандай шақырым биге дайын деп түсінбей қалсың былай ғой бәрі оп оңай келмен баяу шақырым билейміз түнімен тоқтамай оның жүрегі сезім үрлер түн сияқты сұп-сұп тылсым ми шимайлаған сезімдермен түрлі түсті бояу түсініксіз дәл сендей сосын екеуміз секілді ай мен жердей тартылыс бар бірақ бірдеңе жібермей дереу жақындау сезіну үшін маған тез сенің баяу қозғалғаның ұнайды тура қарағаның ұнайды дәл солай сенің өте баяу қозғалғаның ұнайды тура қарағаның ұнайды дәл солай шақырғым келеді сені баяу биге тыңдамай шекем менің дүнием баламен ала кет шақырғым келеді сені баяу биге тыңдамай шекем менің дүнием баламен ала кет бірінші тайм 2-0 бітті жаңағы матчта бірінші таймды 2-0 бітіргенбіз біз нарушение жасауға тура келеді енді нарушение де болмады ол
ең қатты жүгіретін кім тағы мынақта? Келесі видеосы заман күшті болады. Оған сөз жоқ біздің. Здесь кандак бияды ғой өзіңе. Кандак биянның. На ойыншылар тек ауыр. Айбый! Не тебіз мынау, не тебіз? Өзің управлениені дұрыс ұстамай отқан соң, ой не айта бересің ғой. Мистер Прикольчик. Look. Осы тайм осы матч 2-0-мен бітетін жақ. Анау матч 4-0-мен біткен еді. Блин, не жүгірсін ау. Айбый, қандай екеуміз қайда барамыз? Один шықты ғой, ұрамай қалады ма? Деп қорқып тұрым, ұрамай қалады ғой. Әдем 1-1 шығарып беріп едім, жымдырайын деп едім, болмай қалды. Сіздермен болған мен. Супер звезды бар көрсетейін. Месси 98, Мбаппе 97, Алисин 95, Варан 96, 98 біткен ма? Модрич 100 болып кетті, ой-ой-ой. Роналду 97, Мессиден қалып қапты. Давайте, достар.